Исатай мен Махамбет өкінем екен өлдім деп. Бұл қазақтың ұлы күйші композиторы Құрманғазы Сағырбайұлы тырнағалды туындысы кішкентай деп аталатын күйіне кіріспе ретінде айтып жүретін өлең жолдары. Күй атасы Құрманғазының кішкентай атты бұл күйі Исатай Махамбет бастаған халық көтерілісіне және оның басшысы Исатай Тайманұлына арналған. Бөкей ордасында 1830 жылдардан бастап, Жәңгір ханның әділетсіз билігіне және патшалық Ресей үкіметінің озбыр саясатына қарсы ел ішінде бірнеше дүркін көтеріліс болады. Жер жекеменшікке беріліп, қарапайым шаруа халықтың жайылым жерімен ата қонысы тарыла бастайды. Жәңгір жекеменшікке бөлгеннен кейін мәселесін өзінің қайын атасына Қарауылқожаға бөліп берді. 400 мың десятина жерді, тағы да өзінің жанындағы төрелеріне бөліп берді, басқаларға бөліп берді деген сияқты. Енді жерге иелік еткен адам оны не істейді? Оны қорғайды. Ауыл жермені бірнеше рудың жаңағы көшпелі күш жолдары өтеді. Жайлаудан қыстауға баратын, қыстаудан жайлауға келетін жолдар өтеді. Қонысы орнында болғанмен билігі жатта болған. Мынау ағайын туысқан ұрулық қатынастың бәрі сол отаршыл Ресейдің саясатына бейімделген. Жақын ағайындардың бәрі ұлыққа қызмет істеп бір-бірінен алауыз болған заман болатын міне. Өткен өте заманның өзі тынышсыз, мазасыз заман болды. Кезең Құрманғазының есейіп, оң солын таныған шақ еді. Жалшы отбасынан шыққандықтан, қаршадайынан тұрмыс тауқыметін тартып, баймалының соңында жүріп ер жетті. Осы өңірге аты шыққан Әубәкір Ақпаев есімді байманап, Құрманғазының әкесі Сағырбайға малай ретінде менсінбей қарап, талай рет маңдай тер, табан ақысын толық өтемей қойған. Бала жастан осындай озбырлықты көріп өскен Құрманғазының ішінде ыза, кек, әділетсіздікке қарсылық пайда болады. Бұл кезде еліміздің батысында Исатай мен Махамбет бастаған топ қолдарына қару алып, әлсін-әлсін көтеріліс отын тұтатып жатты. Қарулы жасақ қатарына қосылуға сұранып барған жас күйшіге Исатай Тайманұлы, әлі буының бекіп, бұғанан қатпаған жас екенсің. Әзірге саған ерте, кішкентайсың. Сондықтан қолыңдағы домбыраңды қару етіп, елдің жасыған рухын жану жолында өнеріңді жұмсап, ел арасында жүре бер деген ағалық ақылын айтып, жорыққа ертпей кетеді. Міне, осы сәтте Құрманғазы қолына домбырасын алып, кішкентай атты тұңғыш күйін шығарады. Исатайдың көтерілісіне арналған. Сонда Құрманғазы сол кейін ана көтеріліс болып, оның аяғы жаңағыдай дүниемен аяқталғаннан кейін Құрманғазы соған өзі күй шығарып, атын кішкентай деп қойған деп, ол тарих бойынша бізге солай жетті ол күй. Сонда Құрманғазының кішкентай күйінің тарихы арқылы біз Исатай мен Махамбеттің көтерілісінің білетін мысалы көп. Кішкентай деген күй жаңағы мынау жас болдым, бала болдым, мынау бір көтеріліске қатыса алмадым деген күйінішпен бір өзін бір несін қатыса алмаған несін білдірмесе де өзін күй арқылы жеткізген екен дейді. Большое впечатление на вообще его творчество создало, конечно, это восстание. Құрманғазы шығармашылығының негізгі арқауы Исатай мен Махамбет көтерілісіндегі рух. Махамбет ақын болған. Ол ақындық рух Құрманғазы күйлерінде көрініс тапқан. Махамбет пен Құрманғазы шығармашылығы осылай бір ұғымда өрілген. Бұл туралы Ахмет Жұбанов айтқан кезінде. Демек, көтеріліс Құрманғазыға қатты әсер еткен. Академик Ахмет Жұбанов «Ғасырлар пернесі» атты кітабында домбырашы күйші Оқап Қабиғожиннің берген мағлұматына сүйене отырып, Құрманғазы бұл күйді кішкене інісінің үлкен ағасы Исатайға арнапты деп жазады. Домбырасын өмірлік серге еткен Құрманғазы әділдік жолындағы күреске күйі арқылы үн қосты. Озбырлыққа қарсылығын білдірді. Қалың жұртты рухты күйлер арқылы азаттыққа үндеді. Аты кішкентай болғанмен мазмұны жағынан терең және көлемі жағынан ең үлкен күйдің біреуі кішкентай. Яғни бір күйдің өзі қазақтарда 1.5-2.5-3 минуттан аспайтын, ал бұл күй 4.5-5 минутқа жақын жүреді.
қараудысаңыздар. Яғни бұл жерде күйзелген қалықтың бейнесі де, оның бер жағында кәдімгі екі батырдың бейнесін бөлік-бөлік көрсетеді күйдің сарынында. Және де ең күйдің аяғында дауыл-дауыл пас кәдім күшпен бітеді. Құрманғазы 1823 жылы сол кездегі Бөкей хандығы қазіргі батыс Қазақстан облысының Жаңақала ауданы Жиделі деген жерінде дүниеге келген. Әкесі Сағырбай өнерден алыс, қақ соқпен ісі жоқ, қоңыртөбел тұрмыс кешкен қарапайым шаруа адамы болыпты. Өмір бойы жалшылықта жүріп, байдың малын баққан. Сіңірі шыққан жарлы болғандықтан сәбиге азан шақырып ат қоймақ түгілі, қалжаға соятын қой да таба алмаған екен. Тұңғышы Құрбан айт күні дүниеге келгендіктен ұлына өзі Құрманғазы деп ат қояды. Шешесі алқа жасынан той томалақ, ойын сауықтың көркін кіргізген өнерлі әйел болыпты. Құрманғазы бабамыз күйшілігімен осы өте қайратты адам болған. Мына көбінесе айтады ғой, өнер нағашыдан дариды деп айтады қазақта. Құрманғазының күйшілігі жалпы өзінің шешесі алқа деген өнерге жақын адам болған. Оның түп нағашылары Төре Мұрат Нарынбай деген атақты батыр адамдар болған. Құрманғазы Сағырбайұлы өмірге келгеннен бастап мынау анасы алқа осы Құрманғазыны осы өнерге баулыған екен дейді. Неге десеңіз, мынау алқаның өзі тумалары, мынау алқаның шыққан жері өзі бір күйшілік өнерге жақын, әншілікке жақын сондай нелер болған екен дейді, тумалар болған. Содан алқадан тараған болса керек, Құрманғазының құттай кезінен бастап жастайынан осы домбыраға әуестігі болған екен. Құрманғазы 6 жасынан ән күй тыңдап, өнерге жақын болып өседі. Сол тұста аймаққа аты шыққан атақты ұзақ деген күйші болады. Кішкентай Құрманғазының дарынын тап басып танып, күй өнеріне баулыған алғашқы ұстазы осы ұзақ күйші. Бір кезендері ұзақ күйші осы Сағырбайдың ауылына келіп, Құрманғазымен кездескен екен дейді. Құрманғазының үйінде отырып, домбырада күй тартып, сол күй тартқанда Құрманғазының домбыраға қызығушылығын байқап, Құрманғазыға өзінің батасын беріп, осы күй өнерде сол кезеңнен бастап қасына алып жүрген екен деген деректер бар. Құрманғазы мысал үшін тақыр жерде өнген талант емес. Құрманғазы бабамызға дейін күйшілік мектеп өзінің шырқаушығына көтерілген. Құрманғазы демек сол қалыптасқан күйшілік мектепті ең бір жоғары сатысына көтерген адам. Демек оғанға дейін ғасырлар бойы қалыптасқан сол күйшілік мектептің өзінің ерекшелігі бар. Міне осы мектепті Құрманғазы жете меңгерген адам. Сағырбайдың өзі негізі басында қарсы болған екен. Бұл ағаш саған нені береді? Сен еңбек ет, мал бақ деп сондай не қойған екен. Сонда жаңағы Әбубәкір Ақбай деген байығын малын бағуға береді. Сол малын бағып жүрген кезеңдерде Құрманғазы Сағырбайұлы енді бірінші қозысын бағады, тайын бағады, жылқыларын бағады. Сөйтіп жүргенде бай деген ешқандай жалақысын төлемей, сол бір мазақ қылып бұны деген кемсіте бастаған екен дейді. Сол кезде енді бала, жас бала жүрегі ел жүріп тұрған жаңа тепсе темір үзетін жігіт болған кезеңдер мысалға Құрманғазы сол байға бір кек ретінде көрсетем деп сол малын айдап кеткен. Содан бастап қудалауға ұшырайды Құрманғазы деген. Құрманғазы Ақбай деген байдың жылқысын айдап кету арқылы кеткен есесін қайтарады. Алайда құрығы ұзын Ақбай күйшінің соңына бір жолата түсіп, Ресей билігіне арыз шағымды қарша боратады. Құрманғазыны қауіпті адам ретінде сипаттап, қайта-қайта түрмеге қаматады. Өзінің малын бағып жүрген Ақбайдың Әубәкірінің кәдімгі барып жылқысының ішінен бір жылқыны алып мініп, содан кәдімгі қаншама жыл еңбегімнің ақысы деп, сол бірақ Әубәкір соңынан түсіп кәдімгі қаншама түрмеге отырғызғаннан кейін кәдімгі Ақбай деп күй шығарады. Дауылды кәдімгі.
Бакир, он написал донос русским властям. Әубәкірбай бір күнде оның жауы боп шыға келеді. Ол орыс билігіне донос жазып, бірінші рет Құрманғазыны Орал түрмесіне қаматады. Құрманғазы ол жерден қашып кетеді. Қайтадан байлардан кек алу мақсатында жылқысын айдап кетіп отырады. Бұл жолы Әубәкір оны Орынбор абақтысына қаматады. Сосын Астраханьға әрі қарай Иркутскіге дейді. Үнемі қашқында жүрген. Ақпай Құрманғазының қыр соңына әбден түсіп алады. Бірнеше рет жала жауып, абақтыға жаптыру арқылы өршіл рухты күйшінің сағын сындырмақшы болады. Жан жаққа хабар бергізіп, Құрманғазыны қалайда ұстап әкелуді бұйырады. Ақпайдың шабармандары күйшіні үйінде жатқан жерінен қол аяғын байлап алып кетеді. Құрманғазыны көк арбаға салып, апара жатырған кезінде Құрманғазы көзінен екі домалақ жас ағып кетеді ғой. Сонда Құрман анасы Алқа деген кәдімгі ер жүрек батыр тұлғалы ана болған ғой. Алқа келіп, шапалағымен Құрманғазының бетінен тартып жіберген көрінеді. Мен ер тудым, ұл тудым деп жүрсем, жасық немекен ғой туған, сен кімнің алдында көз жасыңды көрсетіп тұрсың, көтер басыңды деп жігер беріп, сонда ай қайран, менің анамдай бұл дүниеде ана жоқ шығар деп сонда домбырасын алып, аман бол шешем, аман бол деп қоштасып күйін шығарады. Тарғапаста қамалып жатқан Құрманғазы күндердің күнінде түрмеден қашпақ болады. Одан басқа амалы да жоқ еді. Айсыз қараңғы түнде тұтқындармен бірге келе жатқанда қапылыста ебін тауып күзетші конвойды қағып түсіреді де аяғындағы кісеннің біреуін шешіп қолына ұстаған күйі ақсаңдай қаша жөнеледі. Арып ашып қалың шөптің арасында бой тасалай жүріп шеткері тұрған бір үйге келіп бас сауғалайды. Кісеннің екіншісін ұлтарағының астына тығып алып шыққан болат арамен кесер кезде май өкшесін қоса жұлып алған көрінеді. Сол жерде жарасын таңып біраз тынығып алады. Құрманғазы жөн сұраған үй иесіне өзінің түрмеден қашып келе жатқанын айтады. Сол жерде домбыра алдыртып, кісен ашқан күйін шығарады. Қашқанда түрмеден қашқан кісенін ашып анасы әкеліп берген арамен сол кісенді ашып ләк қырып тастап кәдімгі сондағы ай бұл мен тек жалғыз мен емес кісендеулі бүкіл қазақ даласы осылай кісендеулі тұр ғой деп ашынып сонда кісен ашқан күйін шығарады. Құрманғазы Исатайдың соңынан ерген Қызылғұрт руынан шыққан үшін, оның үстіне байдың малын айдап кеткені үшін басбұзар, қарақшы, барымташы атанады. Оның кісен ашқан, түрмеден қашқан, қайран шешем, аман бол шешем, аман бол, лаушкен секілді күйлері түрмеде туған туындылар. Ол абақтыда жатқанда орыстың лавочкин деген шаруасымен танысады. Ол да патшаға тіл тигізгені үшін қамалған екен. Как-то в тюрьму, и сокамерником у него был такой товарищ по фамилии Лавочкин. Лавочкин екеуі бір камерада бірге болған. Орал түрмесінен бірге қашып шығады. Лавочкин Орынбордың тұрғыны. Құрманғазыға мекен жайын жазып қалдырады. Кейіннен Құрманғазы Орынбор түрмесінен қашып шыққан кезде Лавочкинді тауып алады. Соның арқасында орыс музыкасымен, аспаптарымен танысады. Осыдан кейін Құрманғазы «Машина», «Не кричи, не шуми», «Перовский марш», «Итог», «Повестка» секілді күйлер шығарып, оларға орысша ат қояды. Бүкіл күйлері Құрманғазының. Кісен ашқан, түрмеден қашқан, қызыл ғайың, ақсақ кек, арба соққан, ақпай, бұқтым-бұқтым, «Не кричи, не шуми»,
лаушки, кәдімгі әрбір күйі сол тарихи өмірдің кезеңін анық көрсетіп тұр. Құрманғазы Сағырбайұлының өмір сүрген уақыты, әсіресе оң солын танып, тіршілікке белсене араласа бастаған кезі тарихтағы аса күрделі кезең еді. Бұл уақытта Бөкей ордасында қарқын алған патшалық Ресейдің отаршыл саясатына және хан сұлтандардың озбір іс-әрекеттеріне қарсы халық арасында әлсін-әлсін көтеріліс, дүмпулер болып тұратын. Алайда хан мен патша саясатына қарсы шыққандар аяусыз жазаланып отырды. Халықтың талап-тілегі, мұң-мұқтажы ескерілмей, көтерілісшілер мен оларды қолдаушылар абақтыға айдалды, зынданға қамалды. Халық көтерілісін қолдап, күйлер арқылы елді рухтандырып, хан патшаға қарсы бірігуге үндеген күйшінің тағдыры да сол себепті күрделі болды. Құрманғазы Сағырбайұлының үнін халыққа жеткізбес үшін, оны тар қапаста ұстап отыру жөнінде арнайы үкімдер шығып, оның орындалуы да қатаң қадағаланып отырған. Дегенмен күйші қаншама рет түрмеге қамалып, тағдырынан теперіш көрсе де сағы сынбаған, рухы жасымаған. Его и по части религии тоже критиковали. Оны жергілікті имам, молдалар сынап, шайтанның аспабында ойнайды деп жақтырмаған. Бай сұлтандар, сонымен бірге патшалық Ресей үкіметі қудалаған, казак әскерлерді қысым көрсеткен. Оның күресі осыдан басталды. Бойын ашуыза кернеген Құрманғазы жас кезінен ақ әділетсіздікке қарсы тұрған. Ол кезеңде хан сұлтандар патшалық Ресейден атақ, даңқ, сый-сияпат алып отырғандықтан соларға қызмет еткен, алым-салық тарттырған, жерді қарапайым шаруаларға емес, өзінің туған-туыстарына бөліп беруден бастаған. Міне, Құрманғазы осындай озбырлыққа шыдамай, ашық күреске шықты. Құрманғазының арғы аталары да өнерден құралақан болмаған. Бесінші атасы Балтабай домбыраға тіл бітірген өнерпаз болса, жетінші атасы ерші от тілді, орақ ауызды шешен болған деседі. Ел ішінде ершінің еркегінің қойып, алдымен әйелдерімен айтысып ал деген сөз әлі күнге дейін айтылады екен. Қудалауда жүрген Құрманғазы, нағашылары Төремұрат пен Нарынбайдың ауылына барғанда үлкен жиын тойдың үстінен түседі. Сәлемдесі босағаға отырған екен дейді Құрманғазы. Сонда енді ана Төремұрат пен Нарынбай өте батыр адамдар, маңайында адам бар, бәрі үлкен бір жиында отырған екен. Содан Құрманғазыға сан мән бермеген. Содан әрберден кейін мына келіп отырған жігіт кім болды екен өзіңді таныстыр дейді ғой. Сол кезде Құрманғазы домбыраны алып шығып амандасар деген күй тартқан. Сонда амандасқанын өзің күймен білдірген. Құрманғазы бабамыздың көпке белгілі ақсақ киік күйі осы сапарда шығарылыпты деп жазады Ахмет Жұбанов. Құрманғазы нағашылары Төремұрат Нарынбай ауылында жүргенде бір топ жігіттермен бірге аңға шығады. Бұл жолы ол Құралайды көзге атқан мергендігімен танылады. Құрманғазы асқан мерген адам болған. Сонда аң қуып жатқанда Құрманғазы айтқан екен дейді. Ана киіктің қай аяғынан атайын деп. Сонда айтқан ғой, осындай мына аяғынан ат деген, соны дәлдеп көздеп атып түсірген. Сонда Құрманғазының асқан мергендігі де бұл жерде. Сонда сол ауылға келгеннен кейін Құрманғазының беделі өте өседі. Өзі күйші адам, өзі мерген, сегіз қырлы бір сырлы Құрманғазы. Үш аяқтап, ақсаңдап қаша жөнілген киікті ары қарай қууға оқталған жігіттерге Құрманғазы рұқсат бермейді. Дереу сол жерде қолына домбырасын алып, күмбірлете күй тартады. Құрманғазының сырына қанық, Төремұрат күй аяқталысымен жиенінің жанына келіп, білем, бұл жолы да бір күй туып қалды. Атын қойдың ба деп сұрапты. Сонда Құрманғазы, нағашеке, өмір үшін күресте кімге оқтармайды? Біздің тұсымызда жаралы жан жалғыз киік пе? Талай жандар жазықсыз жараланып, ақсақ-тоқсақ болып қалмай жатырма. Ана уақсап кетіп бара жатқан киікке арнадым бұл күйімді. Аты ақсақ киік болсын депті дейді.
Аңшылықта Құрманғазыда есесі кеткен жігіттер өздерінше өз алып, кекетпек болып, сол ауылдағы Шөкен есімді ақын қызға бір-екі ауыз өлең үйретіп, тойда Құрманғазымен айтысқа шығарады. Құрманғазының ақындығы да болған. Шөкен қыз бірден айтысты бастап кетеді. Ә дегеннен, байлардан қазық қалады қонған жерде, түлкінің еті қалады сойған жерде. Ішкен ас, сый құрметті олжа көріп, жүресің төбет иттей тойған жерде деп, Құрманғазының намысына тие сөйлейді. Ауылдың адамдары, кейбір адамдардың ішінде пенделерде неше түрлі адамдар болады. Бұл бір қаңғып жүрген адам бекен біздің ауылға еп сің бекен деген сияқты сөздерді қосқап, сонда Шөкен деген бір қыздың аузына жаңандай ауыр-ауыр сөздерді салып, екеуін бір жинді айтыстырған екен. Сонда айтыстырғанда жаңағы ер туған жерінде, ит тойған жерінде жүреді деген сияқтыға сөзді теңеулерді айтады Шөкен. Сонда Құрманғазы жауап қайтарады. Күйші бұл әңгіменің түбі қайдан шыққанын сезе қояды. Себебі қыздан мұндай ауыр сөздің шығатын реті жоқ еді. Сонда Құрманғазы азғырған біреулердің тілін еріп, Құрбыжан, тілім тесе артық көрме. Көргенді қонақ көрген елдің қызы ауылына келген жұртқа итсіңдер ме деп жауап қатады. Осыдан кейін Нарынбай сезіп қалып, айдап салып отырған жігіттерді қамшының астына алған көрінеді. Шөкен қыз үйден қаша жөнеледі. Дегенмен де Құрманғазы жаңа Бозғанғыр деген күйді сюжеті тартып, өйткен себеп Шөкеннің жаңа өлеңінде сен бір Бозғанғыр біздің елде қаңғып жүрген деген сөз теңеу айтады. 32 жасқа дейін Құрманғазы үйленбеген екен. 32 жасқа дейін мынау айдауда жүрген көпте жаңағы қашқындық кезеңдерде жүрген кезеңдерде өз қатарлас жігіттердің бәрі отау құрып жаңағыдай үйленіп жатырған кезеңдерде бір өкініш болған бір өзінде бір неге менде сол бір ел қатарлы үйлі күйлі болып отырмадым деген бір сияқты өкініш болып Босқанғыр деген күй шығарған екен дейді өзін. Арасында беделі арта түскен Құрманғазыны күндердің бір күнінде Әубәкір бай тағы да қапылыста ұстатып абақтыға айдатады. Саратовқа дейін арбаға мінгізіп алып келеді. Құрманғазы арбаға жеңілген боз жолақ аттың еріксіз жағдайын тақырып етіп алып күй шығарады. Күйдің аты боз жолақ атта боқ дүние болады. Кейін күй боз жолақ атанып кетеді. Бұл күйде боз жолақтың жүрісін өзінің еріксіз халін суреттейді. Перовскийдің өзі Құрманғазыны түрмеден шығаруға бірден бір қолдау көрсеткен мына Орынборда генерал-губернатор болып тұрған кезеңде Құрманғазыны түрмеден шығарған деген бір деректер бар. Сол кезеңдерде Құрманғазы мысалы Перовский марш деген күйін шығарған, соған арнап шығарған. Халық аузындағы аңыз бойынша Құрманғазы кезекті бір қудалаудан қашып келе жатып, далада жалғыз өскен қызыл қайың ағашының арасына кіріп бойта салайды. Күйші ағаштың бұтағын жамылып отырып, қуғыншылардың көзіне ілікпей аман қалыпты деседі. Кейіннен менің елім де, жерім де, бұтам да, ағашым да өзіме пана екен ғой деп қызыл қайың атты күйін шығарады. Бұл күйдің аты көптеген жылдар бойы балдыз атанып келіпті. Күйлері мына біздің қазақ халқының бір табиғатын, мінезін, бір болмыс бітімін көрсететіндей, ашық көрсететіндей күйлер Құрманғазының күйлері деп айтуға болады. Өйткені қазақтың кең даласын, қазақтың дархандығын, қазақтың батырлығын, осының барлығы Құрманғазының күйлерінде көрініс табады. Құрманғазының күйлерін бір сөзбен айтқанда дарабоз күйлер деп айтсақ болады. Әбіш Кекілбаев ағамыз айтқандай, бір адамнан осындай күйлер шығуы ол бір ғанибет емес пе деп. Бір адамнан. Сондықтан орындау ерекшеліктері Ақпай күйінде бір халықтың мұңын зарын, көбік шашқан, кісен ашқан деген күйлерінде халықтың мұңын зарын және де болашаққа деген үлкен сеніммен шығарылған
күйлер. Енді Құрманғазыны айтатын болсақ, даралап айтатын болсақ, ол өте концептуалды күйші. Ол бір ұрпақ емес, екі ұрпақ емес, жалпы болашақ ұрпақтың тағдырын ойлап, осы болашақ ұрпаққа деген үлкен сеніммен шығарған күйлер. Құрманғазы бабамыздың шоқтығы биік шығармаларының бірі «Сарыарқа күйі». Ұлттық өнерімізді әлемге паш еткен өміршең туынды. Бұл күй Құрманғазының туған еліне, өскен жеріне деген сағынышынан, ыстық махаббатынан туған. Бұл күй бүкіл қазақ даласының еркіндікке деген ұмтылысын аңғартқандай. Сарыарқа және Алатау күйлері алыста айдауда жүрген күйшінің сағынышын суреттейді. Тәуелсіздікті аңсаған, күйлерінің бәрі бір бостандықты аңсаған, қазақ халқына бір тәуелсіздікті алып берсем деген аңсау болған. Мынау Құрманғазының бір сол арқалығының бірден бір дәлелі, мысалы ойлап қарайтын болсақ, Құрманғазының Алатау деген күйі бар. Мынау Қазақстан тәуелсіздігін алғанда Алатаудың бөктерінде Алматы қаласы біздің астанамыз болды. Содан кейінгі шыққан күйі Сарыарқа, ойлап қараңыз. Екінші астанамыз Сарыарқада. Около 240 материалов есть у Құрманғазы, как на казахском, так и на русском языке. Құрманғазыға байланысты көп деректер бір-біріне қарама-қайшы. 240-тай материал бар ол туралы. Мысалы, біреулер Иркутскіде болды дейді, біреулер көтеріліске қатысты дейді. Негізінде қатыспаған, жас болған, бірақ қатысқысы келген. Дегенмен ол Кенесарыға көмектесіп, батыс өңірде зекет жинаған, соғысқа қажеттілік үшін. Құрманғазы Иркутскіде отырған дейді. Содан келе жатып Сарыарқа, Алатау күйлері шыққан дейді. Осы жерлерде болған. Тауларды көріп, даланы көріп шығарған дейді. Меніңше ол бұл жерлерде болған жоқ. Батыс аймақта да Алатау деген тау бар. Мүмкін соған арналған шығар. Ал Сарыарқа күйі туралы айтатыным, Құрманғазы Тәттімбетпен таныс болған. Тәттімбет Қарағанды жақта жүрген. Сонымен кездескен шақта оған арнап шығарған болуы керек деп ойлаймын. Бұрыннан ғасырлар бойы қалыптасқан күй формасы болады өзінің. Күйдің қалыптасқан бас буыны болады, басында тартатын орта буын деген болады, кіші саға деген, үлкен саға деп, от күйдің өзінің бөліп-бөліп қалыптасқан үлгісі болады, формасы дейміз орысша айтқанда. Құрманғазы оны жарып, бұзып шығып, тіпті күйдің формасын өзгертіп жібереді. Және күйдің мына домбыраның мойнына сыймай, кәдімгі мына домбыраның пернесінен шығып кетеді ғой Сарыарқа күйлерінде мысалға. Қарап отырсаңыздар, бұл яғни Құрманғазының күйдің құрылысына, формасына жаңа толқын алып келеді, жаңа леп алып келеді. Барша қазаққа белгілі осы Адай күйінің шығу тарихы жайлы тараған екі бірді яңыз бар. Бір деректерде Құрманғазы Каспий жағында Маңғыстау жерінде жүргенде Ақмаңда ятты Адай руынан шыққан қызбен күй тартысып танысады. Сол кезде осы күй шыққан деседі. Енді бірінде күйші Исатай Махамбет көтерілісі кезінде Адайлардың батырлығына тәнті болып, соның құрметіне Адай деп атайды. Ну вот, например, самый известный кий Адай. Да? Есть несколько версий. Мысалы, ең белгілі деген күйдің өзінің Адайдың тарихына қатысты бірнеше нұсқа бар. Ол оны қызға арнаған дейді. Адайларды соғыста көріп, соларға арнаған дейді. Меніңше бұл жерде жауынгерлік стиль бар, рух бар. Сондықтан Адай көтерілісін көріп шығарған күйі деп ойлаймын. Қара халыққа күш жігер беріп отырды күйлер, әр күй. Мысалы, мына жаңа көтеріліс туралы айтылып отырған кезеңдерде сол Құрманғазының күйлерін тыңдап халық деген жігерленіп отырды. Бірақ та бұл деген анау орыс үкіметіне деген ешқандай не болған жоқ, пайдалысы болған жоқ. Сондықтан Құрманғазыны жаңа баймен бірігіп қудалауға мәжбүр болды, жаңа қудалап түрмеге қамап или бұны құртып жіберу деген бағыттарда болды. Мысалға жер ауыстыруға тура келеді, жер ауыстыруға тура келіп сол мынау Астрахан облысына қарай бет бұрады. Оған бір бет бұрудың бірден бір себепкер болатын жаңағы бір қолдау ретінде болған ол кезеңдегі Мақаш правителі ақ қағаз алып беріп сол Астрахан облысына қарай өткізіп жіберген екен дейді.
Елге оралу қауіпті болғандықтан Құрманғазы Астраханның правителі Мақаш Бекмұхамедовты іздеп тауып алады. Ол Құрманғазыны сырттай біледі екен. Өнерімен өмір жолынан хабардар. Қонақ қылып күтеді. Ал Құрманғазы өзінің жайын, келген себебін айтады. Осыдан соң Мақаш правитель Орынбордың генерал-губернаторына арнайы барып, Құрманғазы енді ешкімге де зиян істемейді. Ол жасы келген күйші. Барымташы бұзақ емес, мен оған өзім кепіл боламын деп, бұдан бұлай ешкім тимейтін ақ паспорт алып береді. Последние годы жизни он провел на территории нынешней Российской Федерации в Астраханской области. Өмірінің соңғы жылдары Ресейде, Астрахан жерінде өтті. Сонда жерленді. Дегенмен, Құрманғазы көзінің тірісінде ақталды. Оны ешкім қудаламайтын болған соң, қартайған шағында шығармашылықпен айналысты. Шәкірттерін жинап, соларды күйшілік өнерге үйретті. Құрманғазы күйші 40-қа жуық шәкірт тәрбиелепті. Күйшінің көптеген шығармалары бізге Дина Нұрпейіс қыз арқылы жеткен. Ел ішінде домбырашы қыз атанған Динаны Құрманғазы арнайы іздеп барып, 19 жасқа келгенше күйшілік өнерге баулыған екен. Құрманғазының шәкірттерінің ішіндегі Ерғали Ешжанов, Мәмен Ерғалиұлы, Меңдіғали Сүлейменов. Мына бізді Құрманғазыда алғаш осы бүкіл республикаға танытқан Дина апамыз. Дина апамыз 9 жасынан Құрманғазының шәкірті болған. Құрманғазы 9 жастағы Динаны атағы шыққан кішкентай қаршадай қызды іздеп келіп, күйін тыңдап, тәнті болып, орындаушыға батасын беріп, өзіне шәкірт қылып алған. Құрманғазы сол Дина әжемізбен кездескенде Дина әжеміздің тартқан күйіне тәнті болып, ойнау әртүрлі ғой енді. Дина әжеміздің ойнауы ерекше бір назарында болған екен дейді. Сонда Құрманғазы Сағырбайұлының бір кезеңдері айтқан сөздері бар екен. Егер де менің оң қолымды алып, Динаның сол қолын алатын болса, бізден асқан домбырашы болмайды деген. Шәкірттерінің көбі сол Астрахан өңірінде болған. Мынау жаңағы Ерғали Ешжан сол жерде, Өбір Досалиев сол жерде жатыр. Мынау Дина әжемізді де Ахмет Жұмановтар іздеп тауып, мысалы Дина әжемізді сол Астрахан жақтан алып келген. Мынау Астраханда жаңағы Құрманғазы Астрахан облысы Володаровка ауданы Алтын жарда жатса, Дина әжеміз Астрахан облысы Володаровка ауданы Диановка деген ауылда тұрған. Бір қызық дерек, мынау Диановкаға барған кезінде сол жердің жергілікті тұрғындарының бәрі Дина әжемізді Диана әже дейді. Сол ауылдың атауы сол Дина әжеміздің атауымен болуы да мүмкін. Сол жерде Дина әжеміздің немерелері әлгінге шейін тұрады сол жерде. Қазақтың музыка өнерін зерттеген орыстың ғалымдары Құрманғазымен кездесіп күйлерін тыңдап таң қалған. Уральский ведомости басылымының журналисі Никита Савичев былай деп жазады. Сағырбаев сирек кездесетін дарын иесі. Егер ол еуропалық үлгіде білім алғанда, музыка әлемінің ең жарық жұлдызына айналар еді. Кеңес дәуірінде алғаш оркестр құрылды ғой Құрманғазы атында қазіргі. Алғаш оркестр құрылғанда Құрманғазының күйлері де оркестрге өте былайша айтқанда ыңғайлап келе қалды. Өйткен себебі Құрманғазының күйлері классикалық формаға жақын болды о бастан. Өйткен себебі кезінде орыстың атақты зерттеушісі айтқан ғой Савич деген. Егер Құрманғазы батыс еуропалық білім алғанда Бетховен, Моцарттар сияқты әлемдік деңгейде композитор Ал орыстың атақты этнографы, музыкант Александр Затаевич Құрманғазы қазақ халқының музыка өнерінің симфониялық бастауы деп жазды. Қазіргі таңда енді Құрманғазы бабамыздың 75 күйі бар. Қазір келіп жетті 75 күйі. Оның енді әрине варианттармен бөлгенде бірінші нұсқа, екінші нұсқа деп. Енді қазір енді шоқтығы биік күйлерін бір Серпер, Сарыарқа, Балбырауын деген күйлері енді қазір таңда жиі ойналып жүр. Төре Мұрат деген күйі, Ақбай, Адай күйлері жиі орындалатын күйлер. Әрине қазір таңда мен айталым толықтай Құрманғазының енді 80% күйлері орындалып жүр. Құрманғазының жарты ғұмыры айдауда, тар қапаста, қуғында өтті. Тарихи деректерде оның алты рет абақтыға қамалып, босап шыққан айтылады.
өмірінің соңғы жылдарын Астраханда өткізеді. Бұл кезде оның ізіне түсушілердің біразы өмірден өтіп қалғаны Құрманғазы енді қайтып келер деймісің деп күдерін үзген еді. Құдалуды жүрген кезінде, мынау уже қартайған шағы, мынау әл қуаты кеткен кезеңдерде Құрманғазыға 1886 жылы осы 24 сәуір айында үкім шығады. Құрманғазыны қудалауды тоқтату туралы. Құрманғазыны қудаламандар, босатындар деген үкім шығады. Сол үкім шыққанын тапсырма беріледі ғой, Құрманғазыны өзіне апарып беріңіздер деп. Сол Құрманғазының қолына жетпейді екен бір қызға. 8 жыл бойы сол жерде қалып қойған екен, Құрманғазының қолына тимеген. Сонда ойлап қараңыз, Құрманғазы деген сол 8 жыл бойы өзін қудалауда жүрмін деп әлі санап тығылып жүрген екен. Құрманғазы бабамыз 1896 жылы дүниеден өтеді. Топырақ бұйырған жер Ресейдің Астрахань облысының Алтынжар ауылы. Әйелі Әуес екеуі Қази, Құбаш есімді екі ұл сүйген. Олардан тараған ұрпақтары бүгінде Ресей азаматтары. Сол жақта өмір сүріп жатыр. Дина апамыз айтқан ғой, әр адам өзінің мінезін тартады. Құрманғазының күйлерін қарасаңыз, батырлық рух сезіледі бірден. Құрманғазының қай күйін алып қалаңыз, Адайдалыңыз, Төремұрат, Теріс Қақпай, жаңа Кішкентай, соның ар жағында бір тегеуберінді бір асқақ рух жатады. Жалпы Құрманғазының күйлері өзінің өмірінің шежіресі сияқты. Қай жерге Құрманғазы барып үлкен жиынға я бір тарихи дүниеге қатысты, артынан Құрманғазының сол күйі шығып, сол күйі арқылы тарихта қалып отыр. Құрманғазы атамыздың домбырасының сипаттамасын айтып кетейін. Ол жұмыр шанақты формада, яғни мойны жіңішке, бет тақтайында үш дыбыс және оң жағында қосымша тағы бір дыбыс ойығы бар. Ал мына бас құлағында, құлақтарын елетін болсақ, ол ерекше жасалған, яғни бір құлағы оң шетінде болса, ал бір құлағы арт жағына қалай қойылған болатын. Енді бұның біздің музейге келу тарихын айтатын болсақ, 2018 жылы Ресейге барып, осы Астрахан облысындағы Алтынжар ауылындағы Құрманғазы атындағы мәдени орталыққа барып, осы Құрманғазы атамыздың домбырасын көріп, оның көшірмесін жасаған болатын. Сол 19-шы ғасырлардағы домбырларды көретін болсақ, әсіресе Құрманғазы атамыздың домбырасын қарап отырсақ, бұлар яғни онша қатты, яғни үлкен емес, яғни қазіргі заманауи домбыралармен салыстырғанда. Неліктен дейсіздер ғой? Сол кезеңдегі жалпы домбыралар негізі ат үстінде ойнауға ыңғайлы болу үшін және көшпелі тұрмыс салтқа ыңғайлы болу үшін, яғни бір жерден екінші орынға көшуге ыңғайлы болу үшін, яғни осындай сопақша және кіші формада жасайтын болған екен. Құрманғазын тек біз күйші ғана емес, композитор ғана емес, жалпы халыққа өте жақын адам болған, қайраткерлігі де болған, күйлермен ғана емес, өзінің даралығымен, өзінің ғұламалығымен танылған адам, шыны керек, халықтың ортасында жүрген. Енді 19-шы ғасырда айтамыз, біз алтын ғасыр деп айтамыз ғой, Шоқан Уәлихан ғылымның, білімнің дамыған кезі Шоқан Уәлихановтың, Ыбырай Алтынсариннің 19-шы ғасырда Абай атамыз бар, Құрманғазы дәулеткерлер бар. Бұл енді шынында да біздің біліммен, ғылыммен және соның ішінде өнердің үлкен дамыған кезі деп айтсақ артық етпейміз. Тау жығардай таусыла шайқалар, теңізді төңкірердей теңселі күйзелер, нөсерлете себелейтін нөпірінмен қырда ойнаған киіктің қырық құйқылжыған дүсіріндей құбылмалы ырғақ тек Құрманғазыға ғана тән. Бұл қазақтың кемеңгер жазушысы Әбіш Кекілбайұлының Құрманғазыға берген бағасы. Құрманғазы Сағырбайұлының есімі ұрпақ санасында ғасырлардан ғасырларға мәңгі жаңара берері анық. Себебі оның рухты күйлерінің өн бойында ұлтымыздың болмыс бітімі, мінезі жатыр.